1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ondan uymak, tabalak koymak, neyse, bəliş, sıq da yemiş. Fin, bizi ləyhin. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 9. Biz ləyhin. Ləyhin. Altınlar sıq. Super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ondan uymak, tabalak koymak, neyse, bəliş, sıq da yemiş. Gür-gür kilip gürləyim, vaqıt kuğun bilməyim. Vaqıt kuğun bilməyim de, min cüt hızı kurməyim. Yürüp hızı izləyim. Daniel. Karap durdum, dürüst tügel. İskender. Kutlaştın. Dürüst tügel. Havma hağıt İskenderim. Elle kunaqtarım kilgen deyindi. Selim belekastar. Havma Laysan abay. Hin kilgense biz yaşınmak oynay turgaynıq. Altınay mutlaşa karap durgan. Bütün de kilgene taptıra kuyza. Yok, benim mutlaşmanım, karramanım. Tukta gidelim, tukta. Eyde gidelim, ultraşı gidelim İskenderim. Eyde gidelim, onaylayıp ultrağıt başta. Hazır biz bütünde asıqlar bat. Laysan apay, aldaşıl nasar. Öyü, dürüst eytehen İskender. Aldaşıl, mutlaşıl, xeylelaşıl, bular barı hıla nasar gidelim. Tik bizden Altınay, ol bit aldaşmağın, əbari tik. Şayartkan gına, şulay bit Altınay? Aye. Əkümek uyun məlinde, bunday xalderde şayarıv deyip günə qabıl ütüre kerek. Əyinde ısınlap da xeyleləşken, aldaşkan bulha, bul indi bik nasar ğafu etmətlik bulur ini. Bunday xeyleləşu, mutlaşu, aldaşuğa üyrünməun xayırlı. Bugün min hüleysek əkiyettin geroydarıla şar aldaqsılar. Biz sizden bilen tülkünü xeyləkər aldaqsı etib biləbiz, evet? Bu zənə tülkünən də xeyləkərirək bulğan. Baştan başlap hülə. Əlbəttə hülə, yəqin ipləbirək ultarağız da. Siz de televizor qarası dıstarabız. Oyun sıqtarağı da sitke alıp koyuğız da yaqınraq kilgiz. Kettik sirli əkiyət ilinə. Ölgürgən arış arahında ары беріп барылдап, бір бүдене осы берейіні дейм. Әшінді іргелегіне бір әлгіре бүткен асқына, юнсуғына түлкі ятайын әдейм. Шынан теге бүдене барылдап, ұсып келген де түлкінің құлағының ұсына олдырған. Түлкі түгінің құлағының ұсынан хілкіп түшірген де, кетәлі, бір қабым қалы ярамаған башыңынан үрімәлі менің бимазалап. Deyip etdi dey. Bu dene iş zorluqta miney. Buna min belekeygine bulham da hine tuyğansı aşatalım. İş bit zorluqta tügel, xeyleminen işleybilu de deyip etdi dey. Kit yoktu, atin eti tülkü. Hin iş belekeygine başın minen tülkü xatlı tülkünü tuyduralağın mı deyip aptıran eti. Buna oşunday, xəlhed gine, yonsuğu da tül küyatkan ikanti onda. Kimi gizge bireyim? Mine. Məl Altınay. Bu dene bulay digen. Işanmahan, eyde bulay deyik. Hin yol sitine barda, şunda qasıp qarap tır. Min yolda yatkan bulırmın. Şunan yol sitinde yatkan rızıqtı kürgeste, hin elektrib alırım da. Кері бұнда алып келіп, тәмләп тіріп ашарын. Келіштік мә деген? Түлкі әлбетті ризалашқан. Шунан түлкі ел сетіндегі бір аға сартына ешінді дей. Бұдәне ел үстіне бардылы, арлы берлі сәбәләніп, үйрі башланы дей. Шул мәлді. Өздерінің ең баштарына ұрақ қалған бір ер менен қатын кетіп барайын әтей.
теге қатындың қолында ризы қалынған түйін сөкті бар екен. Бұлар бүдәнәні көріп қалғандар да, түгі ел үстінде себеләніп атқан бүдәнәні ебет қатын бұлай деген. Қарәлі атағы бір химе әдгіне бүдәнәй атасы қатта осып та кет алмай. Әйді біз оны алып қайтайық әлі. Тәмілі еттіріп бешіріп ашарбыз. Бүдәнәнің еті тәмілілі файдалы ла тидер бит деген дей. Бұл қатындың ірі ризалашқан. Бұлар бүдәнәні тұтырға маташалар екен дей. Ә бүдәні тұттырмайда, қасмайда, шында сәбәләніп, пырылдап құны ұсып тек күрі екен дей. Қатын өзінің түйінсігін елдің сетіне саққына қойғанда, хаман бүдәнәні бастыра екен дей. Ә түлкіге шолғына кәрәк бетінде, ол тігі түйінсік артынан көзі әтіп ята бетінде. Шынан бүдәні тұттырмайынса, тігілей бұлай сәбәләніп үрігенде, енді электрдік кіне дегенде бұрр етіп ұсқанда кеткен дей. Әттілкі бүдәнәні ұсып кетуі бұла, келдіріп барып түйінсікті электрәлі, кері тігі үйләшілген орынға үгірі. Ерменен қатын бүдәнәні әлі электр алмай, түйінсік үзді қалып, ұраққа кетелер бетінді. Әттілкі тігі үйләшілген ерге барғас, түйінсікті асып ебәрі ә Онда неме ататып ойлайсыз? Ә? Түлкі нендей ризық ярата әлі ол? Тауық еті. Бәрәс еті. Дұрыс. Түгі түйінсік есінде тауық еті ата екен дей. Түлкі бұны көріп, әй қуанған, дәмләп тұрып ашай башлаған. Ә бүдәні қарап тұрады. Шылайтып дәмлейт тұрып, ашап, тамақ тұйдырып алғас, түлкі бұлай деген. Дұрыс әйтәң екен, бүдәне дұс. Хикмет ұсынлап та, зорлық та түгіл. Әйінің көік хайлі кәр болуыда екен деген. Шунан хұң түлкі бүдәнеге. Әй, тамақты тұйдырдың, бүдәне дұс. Рәхмет. Тек, хіңе тағыла бір өтінісім бар бітәлі. Нишләп тұрғың қуақытта әсім бұшып, кәйіфім бөтіп тұра. Мені бір рәхәтләндіргенсі көлдір әлі, дейіп ұраған дей. Мен де шындай көмәл хезгіне бір көні білем. Әні болтырған түлкіні бүдәне еліп кеткен де бұлай деген. Әліге, хені күлдірі болтырға менің уақытым үйік бітәлі. Кесмінен күлдірімін. Хен шуңа сақлы ұшындай атып, үйіклап тұр деген. Хәм пырылдып, ұсқанда кеткен. Түлкі ятып үйіклаған бетінді. Кесін түлкі янына түгі бүдәне ұсынлап та кере әйләніп келген. Да бұлай деген. Әйді түлкі дұс, әйәр менің арттан, хені бір рәхәтләніп, ауыдың құлаққа сақлы ерілғансы көлдіріп алып қайтайым әлі деген. Түлкі бүдәне артынан әйерген. Бүдәне аулақ ерденгіне өтіп, әкіренгіне ұсып барды дей. Ә түлкі артынан қасы бұтып қына әйеріп барды екен дей.
Buna ular ardın artınan gına ütip, bayağı tığı uraqsılardın yurtuna kelebindiler de. Tülkü tiz gine bir meyşke qastıla kudetip eta eken de. Tığı yurttan hujahı saqqına tüpterek qadı ıslay. Hujabike hayır hava. Bu dene tığı hujabike yanına bardıla, şunda hayır minen hujabike arahında uralanıp yürü başlanı de. Hujabike tığı büdeneni tanıp kaldı ola. Ey, otahı! Korali, biz de rizikhız kaldırgan büdene uzı kilgen bit. Yet deyizgine tutahal alet, deyip kıskırdı dey. İri qadığı münen kiden geyni, büdene hayır mügüdüne ısıp kundı dey. Dağın bir de kiden geyni, sak hayırdan mügüdün hındırmanı dey. Hayır korkup gitip tüge hütlü bidreni tüge verdi dey. Hüt tügülüp gitti bitinde, bahır katın şul hütke tayıp yığıldı dey. Tüge bu deneni elektri almağan ir nağ etip asılanıp üyge kırıp gitti dey. Tülkü avıdı kulağına yetkensi, boğını katkansı küldüle küldü küldüle küldü dey. Udı küle iken dey. Әуді бұдәнәнің хайлығын отты ұлтыра екенді. Бұна шул күнден алып, түлкі бұдәнә досынан үйреніп, бік хайлығар енлік болып кеткенді енді дейдер. Бұна шундай яқшы хайлығарлық дәрісі берген бұдәнә түлкіге. Шулай болмаға түлкінің ең хайлығар енлік деген даны таралмасыны ивет. Әйе. Әбудәне түлкінің тамағын ғына тойдырып қалманы, өзінің хайләһе менен түге түлкінің күңелін да асты. Шулай бит? Шулай. Тик үскәндәрем һәр вакыт алдашып, мутлашып ғына яшәргә ярамай ул. Үз кисең менән тапкан ризыктан да тәмлеһе, әйбердән дә кадерлеһе булмай ул. Бәләкәстәр, һәр вакыт уйдарыгыз изге, күңелегез саф булһын. Сөнки көңілі саф кішінің алдашырға башын ала келмейл. Ә бүгінге өткендер, әйдәгіз қошлашайық енді. Хау болдай сәмапай! Хау болығыд, хау болығыд өткендерім! Ұсырашқанға теклім, достар!